Адам да ағаш сияқты, тамырын тереңге жаяды. Тамырдан нәр алған бұтақтай болып, өсіп өдеді. Жапырақтары жайқалған алып бәйтеректің шежіресі де тереңнен бастау алады. Алайда ол өзін көшпенділердің ұлы мұратын жалғап келе жатқан қазақ деген елдің от мінезді ұланмын деп есептейді. Саяхатшы, тарихшы, археолог Арман Омар Қожаев «Кең дала» жобасының жаңа маусымында. Ноев ковчег существует множество легенд. Нух пайғамбардың кемесі туралы көптеген аңыз бар. Кеменің тоқтаған жеріне қатысты бірнеше ел айтылады. Соның бірі Қазақстан. Еліміздің оңтүстігінде қасиетті Қазығұрт тауына жергілікті аңыз бойынша жер бетін топан су басқанда Нух пайғамбардың кемесі табан тіреген. Айтпақшы, бұл оқиғаға қатысты киіз жасау туралы тағы бір аңыз бар. Нух пайғамбармен апаттан аман қалғысы келгендер кемеге мінген кезде қатты күн күркіреп топан су баса бастайды. Кемеде жүздеген қой мен басқа да жануардың жүндері жерге түсіп тұяқтың астына тапталады. Су тартылып кеме тоқтап барлық жануар кемеден шыққан кезде Нух пайғамбар әбден тапталған жүн кілемді көреді. Міне осылайша киіз пайда болды. Бүгін біз көшпенділердің дәстүрлі қолөнері туралы айтамыз. Бұл жолғы тақырып киіздің жылы энергиясы. Біздің сұхбаттасушымыз Қазақстан қолөнершілер одағының президенті Айжан Бекқұлова. Нашего выпуска теплая энергия войлока. Наш собеседник президент Союза ремесленников Казахстана Айжан Бекқұлова. На мне сегодня серебряная казахская алка с изображением овечки, нашей главной сегодняшней героини. У меня есть своя версия этого происхождения. Очень интересно. Менің мойнымдағы қой бенеленген күміс қазақ алқасы бүгінгі шығарылымның басты кейіпкері. Менің бұған қатысты өзімнің нұсқам бар. Білесіз бе, киіз басуда ұлты түрік әйгілі Мехмет Гиргичтің ұлы, жет атасынан бері киіз басудың әлемдік деңгейдегі шебері Салих Гиргич. Сол Мехметпен байланысты киіздің пайда болу туралы нұсқа бар. Баяғда бір кедей шопан тауда қой бағыпты. Әйтеуір жол бір болмапты. Өмір сүруден шаршаған ол қолындағы жүнді әбден мыжғылаған. Түңілгені соншалық көзінен бірнеше тамшы жас тамыпты. Көздің жасымен әбден ұйысқан жүннен киіз пайда болған екен. А в руках механически мял кусочек шерсти. Расстроился настолько, что проронил даже несколько капель слез. Слезы попали на шерсть, механическое воздействие руками, и в конечном итоге получился войлок. Айжан Бекқұлова, арт-киіз дизайнер. Қазақстан қолөнершілер одағының төрайымы. Бүкіл әлемдік қолөнершілер кеңесінің сапа белгісі бағдарламасы бойынша халықаралық комиссияның сарапшысы. Суретшінің авторлық туындылары Қазақстандағы және шетелдегі мұражайлар мен жеке коллекциялар да бар. Вы уже много лет. Сіз ұзақ жыл бойы киізбен айналысып келесіз. Киіз өміріңіздің бір бөлігіне айналған шығар. Киізді қолыңызда ұстаған кезде қандай сезімде боласыз? Войлок в руках. Войлок – это потрясающий материал. Можно говорить о его. Киіз бұл керемет материал. Экологиялық таза әрі энергетикасы мол екенін айтуға болады. Все-таки хочется теплого, поэтому я. Киізді жиектеп тігеміз. Шетін айналдыра көмкеріп шығамыз да ортасына ою өрнек саламыз. Гранат. Часов в 11-12 я приступаю к расстройству. Сағат 11-12-де мен жүнді жаюға кірсем. Қатты шаршасам да 20-30 минуттан кейін қайтадан күшімнің пайда болғанын байқаймын. 30 минут я замечаю, что у меня появляются вновь откуда-то силы. То есть войлок это типа. Яғни киізбен жұмыс дегенде сізге қуат беретін батарейка сияқты ғой, солай ма? Когда с ним работаете. Он действительно имеет. Шынымен де оның ерекше энергиясы бар. Ол жылы, экологиялық таза әрі бактерицидті. Он бактерицидный. Яғни ол маған гипоаллергенді болып көрінеді. Гипоаллергенный во время Великой Отечественной. Иә, гипоаллергенді. Ұлы Отан соғысы кезінде антисептик жетпеген кезде жараларды емдеу үшін күйдірілген киіз қолданылған. Мы обсудили
Біз сіздермен бірге бірнеше елдің өздерін киіздің отаны деп санайтын аңызды талқыладық. Тарихи тұрғыдан алғанда олардың қайсы дұрыс болуы мүмкін? Киіз қай елде және қай жерде пайда болды? Может быть права, какая страна и где именно появился войлок? В любом случае войлок зародился там, где было. Қалай болғанда да киіз қой көп жерде пайда болды. Қой мен малдың көп болу үнемі көшуді қажет етеді. Яғни отырықшы емес көшпелі халықтар ғана киізді ойлап табалды. Войлок не могли изобрести оседлые народы. Только кочевники. Қазақстанды әрине киіздің отаны деп санауға болады. Все, кто соприкасается с войлоком, они. Киізге қатысы бар жандардың бәрі бір сәтте өздерінің ата-бабаларымен байланысын сезеді. Себебі олар мұны төлінер деп түсінеді. Мысалы, мен алғаш рет шеберлік дәрісіне барған кезде киіз басуға қызықтым. Сол кезде қалай жасалады, жүннен қалай белгілі бір пішін пайда болып, бұйым жасалады деп ойладым. И вот думаешь, как это все интересно делается, как это вдруг из шерсти собирается какой-то изделие. Бұл пішінді өзгертіп әшекелуге болады. Уақыт өте келе бүкіл технологияны түсінген кезде тереңірек зерттей бастайсыз. Со временем, когда ты постигаешь всю технологию, ты начинаешь все глубже копать. Мысалы, мен 20 жылға жуық уақыт бойы жұмыс істесем де, тәжірибе алмасуды, үйренуді тоқтатқан емеспін. Біздің ою өрнекті әртүрлі тәсілмен салуға болады. Оны аппликация ретінде қолдануға болады. Болмаса, ойып салуға болады. Сонда ою шығады. По-казахски, как раз то, что вырезается. На востоке Казахстана расположены знаменитые. Қазақстанның шығысында Ресейдің Таулы Алтайының аумағына пазырық мәдениетіне тән атақты берел қорғандар орналасқан. Міне сол жерде географиялық жағынан бір-біріне өте алыс болса да, киізден жасалған бұйымдардың табылуы қызық. Обнаружены войлочные изделия, хотя они довольно далеко географически распространены друг от друга. Я думаю, что несомненно эти народы. Меніңше бұл халықтың тақырыбы ою өрнегі тіпті бұйымдары ұқсас, түп тамыры ортақ. Айта кетерлігі, егер пазырық берел киіздерін қарастырсақ, бұл киіздің алғашқы үлгісі емес деп айталамыз. Себебі олар жоғарғы деңгейде жасалған. Киіз жасаудың заманауи технологиясы бар және ежелгі тәсілі болған. Екеуінің арасында қандай да бір айырмашылық бар ма? Әлде мың жыл өтсе де сол технология күні бүгінге дейін сақталды ма? Они сохраняются сегодня. Я, наверное, сейчас в мире войлок один из самых. Шамасы, қазір әлемде киіз қолынердің ең сұранысқа ие түрінің бірі. Бәлкім Африкадан басқа елдің бәрінде киіз бар шығар. Үндістан, Ұлыбритания, Швеция және Норвегияда да киіз басылады. Ойлықым занимаются и в Англии, и в Швеции, и в Норвегии. В Японии сравнительно недавно были обнаружены гравюры. Жапонияда жақында киіз басудың ең көне әдісі бейнеленген өрнектер табылды. Яғни киіз өте кең таралған, бірақ әлі де көшпелі өмірден тамыр тартады. Көптеген жаңа әдісі бар. Бұл нано киіз, бұл нидлсфет, бұл ламинатталған киіз, шибөрі техникасымен жасалған киіз. Көптеген танымал суретші өзінің техникасын ойлап табуға тырысады. Менің де өзімнің еңбегім бар. Это ламинированный войлок, войлок в технике шибори. Многие известные художники по войлоку пытаются изобрести собственную технику. У меня тоже есть какие-то свои собственные наработки. Бірақ заман қанша дамыса да көшпелі әдіс, яғни біздің ата-бабаларымыз қолданған тәсіл әлемде әлі де үлкен құрметке, басымдыққа ие. Бұл жалғыз адам баса алмайтын киіз. Халықаралық киіз зерттеушісі Иржи Видоктың тамаша сөзі бар. Киіз басу үшін жүн, су және қолдың күші қажет. Қажырлы еңбек те маңызды. Видока, международного исследователя по войлоку, есть замечательное выражение. Для того, чтобы сделать войлок, требуется всего-навсего шерсть, вода и человеческие руки. Правда, еще очень много труда. Существует ли какие-то. Бастапқы материал қандай болу керек? Белгілі бір ереже бар ма? Должен быть исходный материал. Хороший вопрос, потому что
этот вопрос, если его глубоко... Жақсы сұрақ. Өйткені оны терең зерттесеңіз, біріншіден киіз басудың тәсілін түсінуге, екіншіден қасиеті мен сыртқы түрі әркелкі киіз алуға болады. Айталық, қазақтар күзбен көктемде қырқылған жүнді киіз басуға пайдаланды. Мамыр айында көктемгі қырқымнан көрпе, ерілген жіп жасап, тағы басқа қажеттіліктер үшін қолданылған. В мае месяце использовали для изготовления одеял, изготовления пряжи, для каких-то иных нужд. Осенняя стрижка давала более короткий ворс. Күзгі қырқымның жүні қысқа болып келеді. Бірақ ол таза әрі жылтыр болады. Жазда тағы бір қырқым болады. Ол кезде қозылар қырқылып, ханның киіз үйіне қажетті бұйым жасауға, қажетті өте жұмсақ жүн алу үшін қолданылды. Немесе шілде айында қырқылған қозы жүнінен жұқа етіп басылған киізден айырқалпақ жасалған. Айырқалпақа какого-то богатого использовали как раз шерсть, состриженную с ягнят в июле месяце. Заготовка. Шикзат дайындаумен ер адамдар, ал киізді тек әйелдер ғана басты ма? Исключительно женщины. Мужчины в основном работали на поддержание огня в котле. Ер адамдар негізінен қазанға от шағып, ыстық суа келіп, кейбір жұмысқа көмектесті. Өрнек салу кезінде орамды ашу барысында ер адамдар араласпау керек. Жалпы алғанда бұл өте ерекше өнер деп есептелді. Және кезгелген әйелге бұл іске атсалысына рұқсат берілмеді. Вообще это процесс такой сакральный. И не каждая женщина допускалась даже к процессу изготовления. Изначально, конечно, использовали натуральные красители. И это... Алғашында әрине елдің бәріне белгілі пияздың, анардың қабығы, қылқан жапырақты өсімдік, қына, табиғи бояғыштарды қолданды. Тіпті қайыңның жапырағы да белгілі бір түс береді. Кейінірек тез әрі оңай бояуға мүмкіндік беретін анилин бояуларының пайда болуымен қазақтар соған көшті. Достаточно быстро и просто окрасить, перешли на анилиновые красители. Чем интересно натуральное окрашение? Табиғи бояу несімен қызықты. Егер дұрыс боялса, түсі ұзақ уақыт сақталады. Мысал ретінде пазырық кезеңдегі берелдегі олжаларды айтуға болады. Түсі әлі күнге дейін сол қалпында сақталған. Анилин күн сәулесімен тез оңып кетеді. Қазір бүкіл әлем экологияға, кейбір дәстүрлі технологияларға бет бұрып жатыр. Бізде соған қайта ораламыз. Және көптеген шебер табиғи бояумен айналысады деп үміттенемін. К истокам, и все больше и больше мастеров будет заниматься натуральным крашением. Изготовление войлока – это достаточно серьезный процесс. Физически тяжелый, длительный процесс. Войлок, о нем практически нет. Киіз басу көп күшті қажет ететін өте ауыр, бірақ өте маңызды әрі ұзақ жұмыс. Киіз ешқашан ұмытылмайды. Ол үнемі сұраныста болады. Бір қызығы, киіз толық емес, бірақ жеткілікті түрде қысып, нығыздалғанда басқа бұйым пайда болады. Егер ол текемет болса, қара жүннен жасалады. Қара жүн өте қатты, түсі басқа жүндерді басып кетеді. Сыртқа көрініп тұрады. Соның арқасында бір-бірмен жақсы үйлесіп, киізді тығыз, мықты қылады. Сондықтан текемет көмескі түсініксіз бұлыңғыр болып келеді. Текемет киізден жасалған кілемнің бір түрі. Біріншіден ол түсімен, бөлшегімен және тақырыбы бойынша ерекшеленеді. Он отличается, во-первых, по цвету, по деталям, по тематике. Женим, да, две части вставляем. Міне, матаның ойылған жеріне оюды қойып, осылайша екі түстің қалай үйлесетінін көреміз. Как будет сочетаться между собой эти? Два света. Ою адасып кетпеу үшін, ең маңызды нәрсе бұл кезде осы оюды дұрыстап салып алу. Сырмақ пенен текеметтің екеуінің айырмашылығы, енді бір жағынан қарасаңыздар, оюы барлығы бірдей болғанымен айырмашылығы 20 көктей. Текеметті болғанда кигізді басқанда үстіне оюды өзін салып кетеді, арнайы талдырмамен оюын жасап алып. Сырмақты болғанда екі өңді бірдей басып алып, оны оюын ойыстырып, жүрмеп, астар салып, жиек,
жиектеп, ол процесс неге қажеттегенде, екінші бірінші жағынан өте жылы болу керек, қалың болады астарлыған сырмақ, екінші жағынан ұсталу уақыты өте ұзарады, кейбір сырмақтарды көріп жүрміз, 100 жылға дейін сақталған сырмақтар болады мысал үшін. Оның кейін сырмақтың енді үлкен түрлері, көш сырмақ, той сырмақ, төр сырмақ деген түрлері болады, майауза дейді, тізелік дейді. Мынау енді майауза. Әр жерде әр түрлі атайды, бүш дөк деп жатады, енді әр түрлі атала береді ғой. Как отличить казах? Қазақтың сырмағын қырғыздың шырдағынан қалай ажыратуға болады? Наверное, все-таки чисто орнаментально, хотя по стилистике. Бәлкім таза ою-өрнек жағынан шығар, бірақ стилистика жағынан өте ұқсас. Шырдақ пен сырмақ дегенің екеуде негізінен бір бұйым. Қазақтың текеметі қырғыз тіліндегі ала киіз деген сияқты ғой. Монголдардың да өзіндік сырмағы мен киіз кілемдері бар. Тек олар тұтас басылған. Киізде әртүрлі түстер жоқ. Негізінен олар бір түсті киізден жасайды. Және қабып тігудің арқасында белгілі бір сурет пайда болады. Делают, как правило, однотонные войлоки и только благодаря стежке выявляют какой-то рисунок. Говоря о киіз басудың осындай ұзақ әрі күрделі үдерісі туралы айтсақ, кей сәтте жақсылыққа бала бақсылық жасауға бола ма? Бақсылық рәсімде даң аспабын ұрып ойнайды ғой. Прежде чем начать валять, войлок, шерсть окропляли молоком обязательно. Киіз басуды бастамас бұрын жүнге сүт қосқан. Тәжірибелі немесе беделді шебер әйел, я болмаса жасы үлкен кейуана, міндетті түрде бата берген. Тек кез келген әйел бұл іске араласпаған. Киіз сапалы басылып, ұзақ уақыт қызмет ету үшін әйелдің жаны таза, ниеті түзу болу керек деп есептелді. Ал шаруаның өзі ретмен жасалып, істі басқарып жүрген әйел арасында опа деп немесе басқа да дыбыстар шығарған. Дәл сол сәтте өзге шеберлердің жұмысы қыза түскен. Или там еще какой-то звук, и каждая мастерица задает ритм. 1,5-2 сантиметра достигала. Қабырғаға тұтуға немесе еденге салуға арналғанына байланысты киіздің қалыңдығы 1,5-2 сантиметрге жетті. Бұл ретте қалыңдықпен қоса киіздің тығыздығы туралы айта кету керек. Өте тығыз киізден су өтпейді. Мұндай тығыз киіз алу үшін оны бірнеше күн қарпыған. Бірінші күні қарпып кептіріп қояды. Екінші күні оған қайтадан қайнап тұрған суды себелеп құйып ширатады. Бұл рәсім осылай 2-3 рет қайталанады. И вновь катают. И так процедуру могут повторять 2-3 раза. Движение нашего колеса в тарихте ершігі ата-бабаларымыздың көптеген маңызды оқиғасы киізбен байланысты екенін көрсетеді. Мои события в жизни наших предков. Для нас войлок. Біз үшін киіз біздің бүкіл өмірімізбен тығыз байланысты бұйым. Материал, который сопровождает нас практически всю нашу жизнь. Рассказ о войлоке. Бүгінгі күні биіктен қарамасақ, киіз туралы әңгіме толық болмай қалады. Призму сегодняшнего дня. Если мы сейчас не будем принимать. Егер қазір біз киіз басудың дәстүрлі әдісін қалпына келтіру үшін шұғыл шараны қолға алмасақ, болашақта оны тек мұражайлардан көреміз. В музеях. Неужели? Жағдай соншалықты мүшкіл ме? Қандай шаралар қабылдауымыз керек? Ну, во-первых, наверное, нужно. Біріншіден дәл сол шиді өсіруіміз керек. Бұл бір. Екіншіден шеберлерге шеберхана ашуға көмектесіп, алғашында демеп жіберу керек. И на первых порах их поддерживать. Сколько в нашей. Қазіргі кезде киіз басушы, қанша шебер бар? Вопрос, который меня саму. Бұл мені үнемі қызықтыратын сұрақ. Өйткені статистика жинап жүремін. Қазір қолөнершілер одағында 40-тан астам адам киізбен айналысады деп айталамын. Бірақ біздің қатарымыз артып келеді. Число наших единомышленников растет. А вот, кстати, о возможностях. Айтпақшы, сіз сияқты шеберлер киіздің мүмкіндіктері туралы жақсы білетін болар. Которые глубоко погружены в тему. Войлок, он же разный абсолютно. Он может быть. Киіз бұл мүлде басқа. Ол жібек сияқты жұқа мөлдір болуы мүмкін. Киіз үйдің киізі тығыз, қатты болып келеді. Сондықтан әр шебердің өзінің маманданған бағыты болады. Гибким. Поэтому у каждого мастера есть своя специализация. В этом шапане раскладка очень тонкая и ламинирован он шелком, потому что.
Бұл шапанның киезі жұқа, жібекпен ламинатталған. Себебі бұл матаға тығыздық пен тұрақтылық береді. Зер аппликация әдісімен салынған, бұл дәстүрлі әдіс. Өзі өсімдік тектес, өйткені қазақтар киімге әрқашан өсімдік үлгісін қолданған. Бірақ бұл кестеленіп жасалған, ал біз киізден жасалған аппликациямен кестелеуге еліктейміз. Бұл жерде мүлде басқа техника. Мұндағы киіз жұқа, бірақ ою салынған. Өсімдік тектес өрнек іші ламинатталған жібекпен бірге көрінеді. Тут тоже растительные мотивы, а орнамент проявляется шелком, которым мы ламинируем. Іш жағы жібек, ал шапанның сырты ою өрнек. Бұл менің авторлық топтамам. Киіз жұқа болса, шифонға тігіледі. Негізгі матадан ою өрнек ойлады. Бұл да жібек матамен қапталып тігіледі. Бұл киімнің екі жағында киюге болады. Яғни артқы жағы да басқаша көрнекті жасалған күңгірт суреттен тұрады. Егер мысалы бір жағы шифон болса, екінші жағы мата. Бұл көйлек өте жеңіл. Салмағы шамамен 100 грамм. Шифон, то с этой стороны здесь волокна. Это платье невесомое, оно весит примерно около 100 грамм. Я знаю, что союз ремесленников... Қазақстан қолөнершілер одағы аратура шетелден шеберлерді қонаққа шақыратынын білемін. В гости мастеров из дальнего зарубежья. Я, будучи в Америке, купила книжку по войлоку. Книжка на английском языке, я увидела... Америкада киізден жасалған кітап сатып алдым. Ол ағылшын тілінде еді. Кітаптан бірнеше шебердің еңбегін көрдім. Олармен танысып, бірдене үйренгім келді. Сондықтан біз Қазақстанға әлемге әйгілі адамдарды жиі-жиі шақыруға тырысамыз. Қазақстан людей с реально с мировым именем. В 2022 году мы в Алматы. 2022 жылы Алматыда киіз әнұраны халықаралық фестивалін өткіздік. Америкадан Дженнис Арнольд, Венгриядан Михайло Ветро және Түркиядан Салих Гиргиш шақырылды. Олар бар ғұмырын киізге арнаған жандар. Салиха Гиргича. Это люди, которые всю свою жизнь посвятили войлоку. Мы знаем, что... Сіздің Ақыш мұражайының біріне экспозиция дайындап жатқаныңызды білеміз. Осы туралы толығырақ айтып беріңіз. Подробнее. Это уже у нас не первая поездка в Соединенные Штаты. Но... Бұл біздің Америка құрама штаттарына алғашқы сапарымыз емес. Дегенмен ол біз үшін өте жауапты. Біз Смитсондық фольклор және мәдени мұра орталығында көрмеге қатысамыз. Міне, бұл Қазақстан қолөнершілер одағы топтамасындағы еңбектің бір бөлігі. Бірақ бізде маңызды топтама болса да, алдағы іс-шараға бірнеше бөлек зат дайындауды ұйғардық. Киіз басудың үздік шеберінің бірі Тамара Кәпқызымен бірге біз сырмақтар мен текеметтер топтамасын дайындап жатырмыз. Мы готовим коллекцию сырмаков и текеметов. Міне, қазір ол ой өрнектер жылжып кетпес үшін бірнеше жерден көктейді. Тарихи негіз қай жерде аяқталады? Сол жерде заманауи дизайн шығармашылығы бастала ма? Әлде ол бір-бірімен сабақтасып жатыр ма? Неразрывно переплетено. Я использую традиционные техники. Но сюжеты... Мен дәстүрлі әдістерді қолданам, бірақ ой өрнек салып, әшекелуде өзімнің ойымды қосам. То есть я стараюсь не делать прямые такие отсылки. Яғни мен ұлттық киімге еліктемеуге тырысамын. Ата-бабаларымыз қолданған элементтер мен философияны қолданып, өзімше интерпретация жасаймын. Мен матаның жаңа түрін шығарам. Не қабып тігемін, не кестелеймін, не киізбен қарпимын. Яғни оған өзіңнің бар күшіңді салып, тер төгуің керек. То есть мне надо обязательно приложить свои усилия. Кто-то скажет вам. Біреу сізге, біз нанотехнология ғасырында өмір сүріп жатырмыз. Ал сіз өзіңіздің көне киізіңізді насихаттайсыз десе, қалай жауап берер едіңіз? Вы ответите такому человеку. Есть маленькие нюансы, которые теряя, мы теряем. Осындай ерекшелігімізді жоғалтсақ, біз өзімізді танудан, ұлттық кодымыздан айырыламыз. Нанотехнологияның ұлттық тұлғасы жоқ. Әлемге кез келген халық қызық. Біздің өзіміздің ұлттық кодымыз бар. Оны мақтан тұтуымыз керек. Біз одан айырылмауымыз керек. Онсыз да әр ұлтта кездесетін терең философиялық нәрседен қол үзіп қалдық.
глубокого философского, что заложено народом. Мне остается добавить, что уникальный материал, созданный нашими... Мыңдаған жыл бұрын ата-бабаларымыздың қолынан шыққан бірегей материал ешқашан өмірлік маңызын жоғалтпайтынын айту керек. Киіз бізге жылу сыйлайды, сыйлайды береді. Ата-бабаларымыз салған сара жолды жалғастыратын осындай талантты суретшілер, дизайнерлер, киіз басу шеберлері барда төл өнер мәңгі жасайды. Войлоку, который продолжает традиции, заложенные нашими предками.